Assalamu alaikum dostlar. Barşanızga hayırlı gün. Mineki, bugün sel uzaktau video sebebi biraz әлемдік кәсіпқой бокс жаңалықтарынан хабардар боласыздар. Және де жалпы Қазақстан бокс тарихындағы рейтинг Boxrec сайты жариялаған топ 10-дықтағы боксшыларды назарларыңызға ұсынамын. Жалпы боксшылардың рейтингін жариялайтын жалғыз Boxrec деген сайт бар. Сол сайтта жалпы Қазақстанның кәсіпқой бокс тарихындағы боксшылардың рейтингін жариялады. Мен сіздерге сол рейтингке кірген топ 10-дықтағы боксшыларды қызықты ақпарат ретінде атап өтейін. Бірінші орында Геннадий Головкин, екінші орында Василий Жиров, үшінші орында Сергей Липинец, төртінші орында Жәнібек Әлімханұлы, бесінші орында Бейбіт Шүменов, алтыншы орында Жан Касабуцкий. 7-ші орында Қанат Ислам, 8-ші орында Әли Ахметов, 9-ші орында Мейірім Нұрсұлтанов, 10-ші орында Данияр Елусинов. Бүгінгі күнде Қазақстанда активный боксасып жүрген кәсіпқой боксшылардың саны 137. 7-ші қаңтар күні кешкісін АқШ-тың Вашингтон қаласында өтетін 2023 жылдың алғашқы үлкен бокс кеші. Басты кездесуде WBA тұжырымы бойынша әлем чемпионы Джервонте Дэвис пен тағы бір жеңіліс дәмін татып көрмеген 59 келі салмақ дәрежесіндегі WBA чемпионы Эктор Луис Гарсия арасындағы кездесу. Кеше алғашқы фейс-ту-фейс пресс-конференция америкалықтарға тән форматта өтті. Түсініксіз триш-токтар, боксшылардың бір-бірімен сөзге келуі және де Джервонте Дэвистің психологиялық тұрғыда қарсыласына жасаған атакасы. Бүгін салмақ өлшеу рәсімі біздің уақытпен 8-ші қаңтар күні таңда жекпе-жектер орын алатын болады. Бұл бокс кешінде 72 келі салмақта бұрынғы WBO тұжырымы бойынша әлем чемпионы Деметриус Андраде де шаршылаңға көтерілетін болады. Белгілі британиялық промоутер Фрэнк Уоррен өз тараптан бүгін үлкен сұхбат берді. Әлемнің экс-чемпионы аса ауыр салмақтағы Энтони Джошуа WBC тұжырымы бойынша әлем чемпионы Тайсон Фьюримен жекпе-жекке алдағы жылда шығуға жоспарламаса да болады. Себебі біздің Фьюримен алдағы жылға жоспарымыз жазылып қойған және оның ішінде Джошуа жоқ. Мен өз тарапымнан үлкен жекпе-жектерді ұсына аламын Джошуа үшін. Ол әрине ағылшын жанкүйерлеріне Джошуа мен Джо Джойс арасындағы кездесу немесе Даниэл Дюбуа арасындағы кездесулер өте қызық болады деп ойлаймын. Егер сендердің командаларың осы кездесулерді керек қылса, біз оны жасап береміз. Фьюри мен Джошуаның арасындағы кездесудің болмауына екінші себеп те бар. Ол Тайсон Фьюри Джошуаға сәл ашулы. Себебі кездесуді біз ұйымдастырамыз деп тұрған кезде Джошуада чемпиондық белбеулер қолында болған кезде оның қашқақтағаны біздің қаншама уақыт жоғалтып келіссөздерді нәтижелі аяқтамағанына Джошуаны Фьюри кінәлайды. Сондықтан да ешқандай жоспарымызда Джошуамен боксасу жоқ. Осы сұхбаттың аясында Джошуаның менеджері де жауап беріп үлгерді. Біз Фьюримен жекпе-жек жасаймыз. Мен оны дәлелдеймін деп. Бүгінгі күнде атышулы реванш Канело Сауль Альварес пен ресейлік Дмитрий Бивол арасындағы. Бұл жекпе-жекке қатты шыққысы келіп тұрған негізі Канело Альварес өзінің өшін алу мақсатында және де тағы бір салмақ дәрежесінде әлем чемпионы болып өз тарихын жазу. Бұл жерде Канелоның бапкері және менеджері Эдди Ренессо бұл жекпе-жекті Альварестің өзі қалайды. Бұл жекпе-жек алдында әрине біз 76 келі салмақ дәрежесінде абсолютті чемпион болғаннан кейін тағы бір мәрте белбеулерімізді Британияға барып Джон Рейдерге қарсы қорғаймыз. Сол жекпе-жектен кейін дайындығымызды 23 жылдың 42 айларына таман Бивол-мен өтетін реваншқа дайындаламыз, деді Эдди Ренессо. Енді бүгінгі күнде әзірге белгісіз қай салмақта өтетіні екі боксшының реваншы. 76 келі ме әлде 79 келі ме? Бірінші жекпе-жек өткен жылдың мамыр айында көптеген бокс мамандары мен жанкүйерлер үшін күтпеген жеңіс Дмитрий Биволда төрешілер шешімімен болған болатын. Бүгінгі күнде британиялық промоутер Эдди Херн өздеріңізге белгілі мексикалық Канеломен қатты жақын қарым-қатынаста жұмыс жасап, оның алдағы жекпе-жектеріне
жоспарды өзі құрып жүр. Сондықтан да бұл реванш алдында Эдди Хёрн үшін бұл бизнес болғаннан кейін өте ақылды шешім қабылдау керек деп ойлаймын. Себебі ресейлік Дмитрий Биволдың да жұмысын сопромоторствомен айналысып жүрген жөні бар. Тағы бір мәрте 79 келі салмақ дәрежесіне өтіп, Биволмен бокстасуға Канелоның ұстап отырған белбеулері, яғни организациялар рұқсат ете ме, етпей ме, мен оны білмеймін. Бірақ та Канелоның ол салмақ дәрежесіндегі белбеулерін жоғалтқысы келмейтіні сөзсіз. Өз кезегінде Дмитрий Бивол да 76 келі салмақ дәрежеге түсіп, бокстасуға дайын екенін айтты. Әрине, бұл жерде енді Дмитрий Бивол үшін Канелоның 4 белбеуі қызық. Әрине, бұл жекпе-жек абсолютті чемпион үшін болады. Жеңген жағдайда өз салмағына қайта оралып, WBC, IBF және WBO тұжырым бойынша чемпион Артур Бетербеевпен жекпе-жек өткізуге мүмкіндігі бар. Ол егер 76 келі салмақ дәрежесінде Канелоға жеңілген жағдайдың өзінде де 79 келі салмақ дәрежесінде тағы бір абсолют чемпион атағы үшін жекпе-жек өткізетін мүмкіндігі бар. Менің ойымша, Эдди Хёрн бұл жекпе-жекті 76 келі салмақ дәрежесінде өту үшін барын салады деп ойлаймын. Себебі бұл екі боксшы да онымен бірге жұмыс жасағандықтан промоутер үшін бұл өте тиімді. Канелоның қалап тұрған 79 келідегі реваншы әрине үлкен риск екенін оны бәрі біледі. Дмитрий Бивол Канелоны аяқ астынан жеңіп кеткен боксшы ретінде емес, өзінің нағыз мықты екенін Джилберто Рамиреске де қарсы дәлелдеген болатын. Өзбекстандық WBA IBF тұжырымдары бойынша 55 келі салмақ дәрежедегі әлем чемпионы Мұратжан Ахмадалиев өзінің белбеулерін 2023 жылдың көктемінде өте тәжірибелі, яғни 15 жылдан астам кәсіпқой бокстағы тәжірибесі бар филиппиндік әлемнің экс-чемпионы Марлон Тапалеске қарсы. Екі жақты командалар жекпе-жек өткізуге промоутерлік сатылымсыз келісіп алды. Ахмадалиевке келетін болсақ, 22 жылдың маусым айында мықты қарсыластарының бірі Рони Риоспен өткен жекпе-жекте 12 раундта техникалық нокаутпен жеңіске жеткен болатын. Ал Тапалеске келетін болсақ, ол да 2022 жылдың мамыр айында 2 раундта нокаутпен мексикалық Джордан Мендердің бірі Хосе Эстраладан басым түскен болатын. Аса ауыр салмақта кубалық проспектердің бірі Фрэнк Санчес, әлемнің экс-чемпионы, супер жұлдыздардың бірі британиялық Энтони Джошуаға жекпе-жекке шығу туралы ұсыныс жасады. Өзінің Instagram парақшасында: "Айтыңыздаршы, сендер неге топ 15-тен қарсылас іздеудесіңдер? Неге топ 5-тен іздемейсіңдер?" деген сұрақ белгісімен Санчес Джошуаны және Джошуаның командасын белгілей өтті. Естеріңізге сала кетейік, Санчес өзінің соңғы жекпе-жегін 2022 жылдың күзі, яғни қазан айында техникалық нокаутпен 9-шы раундта порто-рикалық Карлос Негроннан басым түскен болатын. Бокс жанкүйерлерін 18 наурызда ESPN телеарнасы ақштың Техас қаласында өтетін үлкен бокс кешін жариялады. Ол бокс кештің басты кездесуінде WBA тұжырым бойынша әлем чемпионы, яғни регулярный әлем чемпионы Эймантас Станьонис және міндетті үміткер Вирджил Ортис арасындағы кездесу. Бұл екі боксшы да осы 147 паунд, яғни 66 келіде 700 грамм салмақ дәрежесіндегі мықты проспекттердің бірі. Бұл кездесуге байланысты сатылымды Golden Boy промоутерлік компаниясы жеңіп алған. Бүгінгі күнде олар жекпе-жектің күнін жариялап отыр. 28 жасар Станьонис өткен жылдың сәуір айында осы WBA тұжырым бойынша регулярды чемпион атанған болатын. Және WBA тұжырымы боксшыға белбеуін қорғауға үлкен жеңілдік, яғни добровольный защита берген болатын. Бірақ бұл мүмкіндікпен Станьонис тиімді пайдаланбады. Негізі WBA тұжырымы басында Станьониспен осы салмақ дәрежесіндегі супер чемпион Эрл Спенспен жекпе-жекке санкция беруді жоспарлаған болатын. Бүгінгі күнде Станьонисқа Вирджил Ортисті жүктеп, ал Спенске кит турнирмен өткізуге рұқсат етті. Мінекей достар, әзірге таңертеңгі жаңалықтар осындай. Бір жақсы рубрика жасап жатырмын сіздер үшін. Бұйырса, кешке таман назарларыңызға ұсынатын боламын. Қазақ бокс жасасын, баршаңызға сәттілік!